оқушылар. Талғар медициналық колледжі, мергерісті пән оқушысы Ботаев Гүлзира Төкенна. Бүгінгі сабақтың тақырыбы. Бұлшық ет ішін егу жасау техникасы. Сабақтың мақсаты. Мергерді және пациентті инъекцияға дайындауды үйрету. Бұлшық ет ішін егу жасау техникасын меңгеру. Егуден кейін болатын асқынларды олардың алдын алу және емін білу тиіс. Қолданған жабдықтардың өндеуін меңгеру. Сабақтың бағалау критериялары. Бұлшық ет ішін егу жасау көрсеткіштері және қарсы көрсеткіштерін айта алады. Бұлшық ет ішін егу жасауда анатомиялық орындарын көрсете алады. Мергердің және пациентті инъекцияға дайындау ережелерін біледі. Бұлшық ет ішін егу жасау техникасын көрсете алады. Егуден кейін болатын асқынулардың алдын алу және емін біледі. Бұлшық етке егу әдісі. Мақсаты – емдік, дәрлік затты бұлшық етке енгізу, көрсеткіштері – дәрігердің тағайындауы. Кері көрсеткіштері – бұлшық ет ұлпаларын атрофиясы, инъекция орындағы терінің және тер асты майлы жасушаларын, кез келген зақымданулар, дәрлік заттарға аллергиялық реакциясы. Анатомиялық егу орындары. Жамбастың жоғарғы сыртқы төрт бұрышы, санның алдыңғы бүйір беткейінің үштен бір бөлігі, иықтың сыртқы беткейінің жоғарғы үштен бір бөлігі. Әзірле. Стерилді мақта түйіршіктері. 5-10 мл бір рет қолданылатын шприц. 40-60 мм инъекцияға арналған ине. Қолғап, дәрігер тағайындаған дәрілік заттар, этил спирті 70%, қауіпсіздік жоюға арналған контейнер. Іс әрекет алгоритмі. Құрметті студенттер, мен сіздерге бүгін бұлшық етке егу әдісін үйретемін. Дәрігер тағайындаған дәрілік заттың инструкциясымен танысамыз. Науқастың аты жөнін анықтап, емшараның мақсатын барысымен таныстырып, оған дәрілік затты туралы ақпарат беріп, келісімін аламыз. Науқасқа ыңғайлы қалып береміз. Жамбасқа салсақ, немесе ішімен, немесе бір қырына жатқызамыз. Егу орнынан киімін босатуға көмектесеміз. Егу орнын анықтаймыз. Жамбасты төртке бөліп, жамбастың жоғарғы сыртқы төрт бұрышы. Егу орнын пальпация арқылы түйінділермен қатайу жоқтығын көзіміз жеткіземіз. Қолды 111-ші приказ бойынша гигиеналық деңгейде өңдеп қолғапты киеміз. Бір рет залалсыздандырылған шприцті алып, мерзімін бүтіндігін тексеріп, ашып, құрастырып, астаушаға саламыз, стерилді астаушаға саламыз. Дәрімізді алып, атын, бүтіндігін, мерзімін тексеріп, спирттік сүрткілермен, сүрткімен өндеп, ашамыз, контейнерге саламыз. Дәріні керекті мөлшерімізді шприцке сорып аламыз. Инесін ауыстырып, қалпағын шығармай, ауасын шығарып аламыз. Спирттік сүрткілерді дайындаймыз. Спирттік сүрткімен қолымызды өңдейміз.
2 спирттік сүрткіні аламыз қолға. Егудің кең аймағын өңдейміз. Екінші сүрткімен орнын өңдейміз. Үшінші сүрткіні сол қолдың төртінші, бесінші саусақ арасына қыстырамыз. Шприцті алып, ашып, осындай қалыпта ұстаймыз. Сол қолдың бірінші, екінші саусағымен теріні тартып, жамбастың жоғарғы, сыртқы, төрт бұрышына инені 90 градус бұрышымен енгіземіз. Иненің үштің бір бөлігі сыртта қалады. Сол қолмен дәріні енгіземіз. Баяу. Сүрткіні инекция орнынан алмай, жеңіл массаж жасаймыз. Инені қалпағын салмай, контейнерге саламыз. Науқастың жағдайын сұраймыз. Егуден кейін болатын асқынулар. Жергілікті инфильтрат, абсцесс, некроз, гематома. Жүйелі ауалы эмболия, майлы эмболия, сепсис, анафилактикалық шок, вирусты гепатит, жиц. Инфильтрат. Асқынудың белгілері. Егу жасаған жерінің қатаюы, ауырсынуы. Асқынудың себептері. Егу жасау техникасын сақтамағанда, майлы ерітінділер жылтпа енгізгенде, бір жерге инъекцияларды көп жасағанда. Асқынудың алдын алу, асқынуды тудыратын себептерді жою. Абсцесс, жұмсақ ұлпаларының ірінді қабынуы, қуыс пайда болып, оның ішінде ірін жиналады. Асқынудың белгілері, сол жері қызарады, тығызданады, ауырсынады, денесінің және қабынған жерінің қызуы көтеріледі. Асқынудың алдын алу, инфильтратты және абсцесті туғызатын себептерді жою. Нерв тармақтарының зақымдануы. Бұлшық етке инекция жасағанда болу мүмкін. Механикал инекция жасайтын орынды дұрыстандамағанда, химиял дәрілік препараттардың депосын нерв талшықтарына жақын орналасқанда. Иненің сынуы. Асқынудың себептері. Егу жасағанда иненің канюлясын дейін енгізгенде, ескі инелермен қолданғанда, бұлшық ет еттер қатты жиырғанда пайда болады. Асқынудың алдын алу. Инені толық енгізбей, ескі инелерді қолданбау, егу жасау алдында психология кеңесі өткізу, емделушіні жатқызып егуді жасау. Аллергиялық реакция. Белгілері. Қышыну, бөртпелер, тұмау, тағы да басқа. Анафилактикалық шок. Назар аударыңыз. Антибиотиктерді бірінші рет егу алдында сезімталдығын анықтау үшін тері ішіне проба жасау керек. Емдеу. Емделушіні жалғыз қалдырмау. Дәрігерді дейін жедел көмек көрсету. Дәрігерді шақыру. Анафилактикалық шок. Өте тез дамуы мүмкін. Сондықтан уақытты жоғалтуға болмайды. Жедел көмек көрсетіп, емделушіге аллергиялық реакциясын дамуы туралы дәрігерге жеткізу керек. Блум таксономиясы. Білім игеруге бағытталған 6 қадам. Блум таксономиясымен қолдана отырып, бүгінгі сабақтың біліктілігіне сәйкес дәрілік деңгейді жинақтарып, чек-лист арқылы бағалаймыз. Кері байланыз. WhatsApp Messenger арқылы берілген сұрақтарды WhatsApp Messenger арқылы жібересіздер, сұрақтарға жауап бересіздер. Бүгін мен білдім, мен үйрендім, қолымнан келді, қиындық тудырды деген сұрақтарға жауап беріңіздер.